Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгін сіздермен ақпараттық коммуникациялық технологиялар кафедрасының аға оқытушысы Тоқтарова Айгерім Бастарбекқызы. Бүгінгі дәрісімізге тоқталатын болсақ. Деректерді талдау, деректерді басқару, үлкен көлемді деректерді өңдеу және дата майнинг әдістері мен оның кезеңдері. Ең алдымен сабақтың мақсатына тоқталып өтетін болсақ. Мақсаты – деректерді талдау негіздерін, деректерді жинау әдістерін, жіктеу мен болжауды оқып үйрену, үлкен көлемдегі деректерді талдау туралы жалпы түсінік. Жоспары – деректерді талдау негіздері, жинау жіктеу және болжау әдістері мен шешім ағаштарына тоқталатын боламыз. Деректерді талдау мен басқару – бұл дәрісте, ұсынылып отырған дәрісте, біз сіздермен ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласындағы деректерді талдау мен басқару тақырыптарын қарастырамыз. Деректерді дұрыс өңдей білу және оларды тиімді пайдалану бүгінгі заманда маңызды дағды болып табылады. Осы бағытта әртүрлі әдістер мен құралдарды қолданып, олардың көмегімен біз ақпаратты өңдеп, сараптап және қажетті шешімдерді қабылдай алу мүмкіндігіне ие боламыз. Ең алдымен деректер базасы дегеніміздің өзіне соған тоқталып өтетін болсақ, ұйымның ақпараттық қажеттілігін қанағаттандыруға арналған логикалық байланысқан деректердің бірігіп қолданылатын жиынтығын айтамыз. Деректер базасы қандай да бір бөлімге жатпайды, бірақ жалпы корпоративтік ресурс болып табылады және, яғни ол дегеніміз жалпыға ортақ ресурс ретінде қарастырамыз. Қоғамда ақпараттандыру, есептеу техникасы, құралдары кеңінен таралуымен байланысты оқу процесін ұйымдастыруға, сол сияқты білім берудің мазмұнын өзгертуге де елеулі өз ықпалын тигізеді деген сенімде. Деректерді басқарудың мақсаттарына тоқталатын болсақ, ең алдымен деректерді жинау, яғни бір сөзбен айтқанда датасетке, деректерді дұрыс жинау және сақтау деректерді басқарудың бірінші қадамы болып табылады. Бұл процесс деректерді алу, өңдеу және қорғау жұмыстарын қамти алады. Екінші процеске келсек, деректерді сақтау. Деректерді жүйелі және қауіпсіз түрде сақтау басқару процесінің екінші маңызды кезеңі. Бұл кезеңде деректердің қауіпсіздігі мен сенімділігін қамтамасыз етуге бағытталады. Үшінші, деректерді талдау. Деректердің мәнін, үлгілерін және тенденцияларын анықтау деректерді басқарудың тағы бір өзекті мәселесі болып табылады. Яғни, талдау нәтижелері ұйымға тиімді шешімдерді оңай әрі және тез қабылдауға мүмкіндік береді. Деректерді талдаудың әдістеріне тоқталатын болсақ, бірінші сыныптау, яғни кластерлеу. Бұл дегеніміз деректерді белгілі бір топтарға бөлу. Бұл әдіс жіктеу ережелерін құруға және деректердің категорияларын анықтауға мүмкіндік береді. Қайсы дерек қай категорияға жататынын анықтай алады. Кластерлеу деректерді ұқсас сипаттарға ие топтарға бөлу. Осылайша деректер арасындағы байланыстар мен үлгілерді анықтайды. Ассоциация деректер арасындағы байланыстарды немесе арақатынастарды анықтап алады. Бұл әдіс жиі бірге пайда болатын элементті табу, яғни ұқсас элементтерді табу. Дата майнинг технологиясына тоқталатын болсақ, деректерді дайындау, деректерді өңдеу, тазарту және нормалау процестері. Бұл кезеңде деректердің сапасын және олардың техникалық талаптарға сәйкес немесе еместігін қамтамасыз етеді. Модельді құру. Бұл дегеніміз деректерді талдау үшін қолданылатын алгоритмдер мен әдістердің таңдалуы. Бұл кезеңде деректер көздерін, модельдерді және алгоритмді таңдауды қамтиды. Модельді енді бағалау. Құрылған модельдерді бағалау және нәтижелерді талдау. Бұл кезең модельдердің дәлдігін
және тиімділігін растауға бағытталған. Деректерді бизнес талдауда қолдану, шешім қабылдау үдерісін жақсарту мақсатында, бизнес мақсаттарға қол жеткізу мақсатында және операциялық тиімділікті арттыру мақсатында жүзеге асады. Деректерді талдаудағы этика және қауіпсіздікке тоқталатын болсақ, деректерді ең алдымен қорғау, бұл деректерді рұқсатсыз пайдалану немесе оған рұқсатсыз қол жеткізуден сақтау. Бұл үшін шифрлау немесе қол жеткізу құқықтарын реттеу нормалары сияқты шаралар қолданылады. Жеке деректерді қорғауда деректерді жинау, сақтау және пайдалану кезінде жеке деректерді пайдалану ережелерін сақтап отыру керек. Яғни басқа адамның немесе басқа ұйымның деректер қорына құрметпен қарауды үйрету. Деректерді жауапты пайдалану. Яғни деректерді талдау және пайдалану кезінде әділдік, әділеттілік және этикалық нормаларын ұстану маңызды. Деректерге теріс немесе зиянды әсер етудің алдын алу қажет. Деректерді талдауда жаңа тенденцияларға келетін болсақ, ол ең алдымен әрине жасанды интеллект, үлкен деректер және бұлтты есептеу. Жасанды интеллект дегеніміз үлкен көлемдегі деректерді талдауға, оңай түрде талдауға мүмкіндік береді. Яғни ол дегеніміз машиналық оқыту алгоритмдері, табиғи тілді өңдеу және басқа жасанды интеллект әдістері деректерді тиімдірек өңдеуге және талдауға көмектесетінін байқауымызға болады. Үлкен деректер, яғни big data деп аталады. Деректердің үздіксіз көбеюі және алуан түрлілігі оларды жинау, сақтау, талдау процестеріне жаңаша көзқарас беруді қажет етеді. Үлкен деректерді тиімді басқару және пайдалану қазіргі заманның ең басты міндеті. Бұлтты есептеу, яғни сіз өз деректеріңізді сақтауда, қолдануда едәуір жеңілдіктерді беретінін байқауымызға болады. Бұл ресурстарды оңтайландыруға мүмкіндік береді. Қорыта келе, деректерді басқару, деректер жинау, сақтау, қорғау және деректердің басқару негізі, деректерді талдау, сараптау, үлгілерді анықтау және шешімдер талдау ол біздің басты бағыттарымыз. Деректерді пайдалану, этикалық және қауіпсіз түрде пайдалану, бұл деректерді басқарудың қорытындысы ретінде алатын болсақ, дұрыс басқару және тиімді талдау ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласында маңызды дағдыларға айналып отыр. Бұл үрдіс ары қарай дамып, жаңа мүмкіндіктерін күн сайын аша беретініне сенімдіміз. Осымен біздің дәріс сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.